Ассалаумағалейкум! Саня мотоциклдері сатылымда. Оригинал мотоциклдер бұл. Негізі Қытайда да өте бренд болған мотоцикл. Мал шаруашылыққа, мысалы, 10 жыл, 7 жыл тепкендерді көргем. Өте мықты, сапалы мотоцикл. Егер Саня мотоциклін алғыларыңыз келсе, бізге хабарлассаңыздар болады. Қолда нақты тауар бар Алматыда және біз республиканың барлық жерлеріне доставка жасай аламыз. Және бұл мотоциклдердің бір артықшылығы: 2 жыл гарантия бар. Өте төзімді, мықты мотоциклдердің бірі. Алып жатқан кісілердің бәрі мақтайды. Егер бренд сатып алғыларыңыз келсе, Саня мотоциклдерін таңдағандарыңыз өте дұрыс. Бұл Қытайда да кеңінен таралған, яғни запчасть жағы болсын, жаңағы сапа жағы болсын, өте керемет мотоциклдердің бірі. Қытайдың 10 бренд болса, соның ондығына кіретін мотоцикл бұл.